Достар, сәлем, бөке арнасы. Бүгін бізде влог. Влог не жайлы болады десеңіздер, Қазақ стендапы жайлы болады. Сәлем, достар, сіздерде осындай бола ма? Мысалға, сен YouTube-та контент түсіресің, бірақ саған ешкім жазылмайды. Гала, қазір Қазақ стендапы қандай деңгейде? Пока что бешелеміз, пока что. Жас салада ардагер стендап. О, сіз айттыңыз ғой. Қазақсың ба? Жоқ. А? Ассалаумағалейкум. Андерде лучшие комики деген список бар ғой, соның арасында тұрмын мен дөтті. Серьезно ма? Серьезно. Сен айтма ма? Әр выступление сайын өзімізді қамшыламасақ болмайын деп тұр. Жеті адамға қырамыз. Ой, бірінші қатарда тек қана крутойлар отыр мына жақта. Дай ма? Еркебұлан Сейдахмет. Міндетті түрде жақын арада Разия мен 40 сұрақ күтіңіздер, шығады ғой, иә? Шығады. Болды. Қолымды беріп қояйын, өтірік деп ойлап жүрмесін. Иә. Қонақта әдетте бәрі тәтті, тәтті бәрі басында. По идее, жақын арада қарап тұрыңыздар, өте бір шок жаңалық болады, өте ұнадай. Жоқ. Біреу үйлене ма? Дейтіндей. Үйлене ма біреу? Достар, сәлем, бөке арнасы. Бүгін бізде влог. Влог не жайлы болады десеңіздер, Қазақ стендапы жайлы болады. Жігіттер Қазақстанда жаңа формат, жаңа дүние жасап жатыр. Қалай болады, қалай түсіріледі, соның барлығын біз сіздерге осы влогта көрсетеміз. Басталмай жатып каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Кеттік! Осы жерде барлығы бар, қараңыздар. Қазір барлықтарыңыз білесіздер, телевидение YouTube-қа қарай келіп жатыр, интернетке келіп жатыр, міне канал жүр. Достар, әзірге осы жер бос, бірер минуттардан кейін, бірер сағаттардан кейін осы жерге барлық қонақтар жиналады. Біз дәл қазір смартпойнттамыз, Алматы қаласында. Кімге қызық болса. Мына жаққа неше түрлі танымал адамдар отырады бірінші қатарда, білсеңіздер. Мына жігіт бар. Ассалаумағалейкум. Тұрар бар. Жаным болмайды, болмайды, болашаққа сіліп жолдан. Сәлем. YouTube арнасы бар, достар? Иә, тіркелеміз, жақында күшті-күшті выпусктар шығады. Ең ұзақ отношение қанша уақыт болды сенде? 8,5 жыл. Сол қызбен үйленейін деп жатқан тұғымыз. И сондықтан мен өзімді өлтіріп тастадым ол сезімді. Мерей? Бірінші қонағы? Бүгін екеуміз бірге қонақ болып кеп тұрмыз. YouTube-қа проект, контент жасаған қалай екен? Қызық па екен? Иә. Қиын ба? Кішкене Инстаграмнан қарағанда әлдеқайда қиынырақ, бірақ болады жасауға. Достар, дәл сол үшін каналға тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, YouTube-қа біз сіздерге жақсы контент жасауға тырысамыз. Мына жерде бүгін съемка болады еще. Барлығын түсіреді. Әзірге ажиотаж, барлығы дайындалып жатыр. Қазір мен сіздерге комиктарды көрсетемін. Әзірге келген қонақтарға не ұсынылады? Қараңыздар. Келген қонақтарға тегін су және тәтті шоколадтар. Милкуэй, Сникерс, Твикс. Егер достар, сіздер стендапқа келетін болсаңыздар, қазақша стендапқа міндетті түрде сізге су, шоколад тегін ұсынылатын болады. Билеттің бағасына кіреді. Дәл осы сахнаға стендаперлар шығады. Дәл осы жерден әңгіме кетеді. Сәлем, достар, сіздерде осындай бола ма? Мысалға, сен YouTube-та контент түсіресің, бірақ саған ешкім жазылмайды. Сол үшін, достар, каналға тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Одан кейін, достар, осы влогтың ортасында кішігірім сауалнама сіздерге сұрақ. Осы уақытқа дейін қазақша стендап көріп бедіңіз. Көрсеңіз, қандай комикқа жанкүйерсіз, қандай комиктің әзілдері ұнайды. Ал егер ресейлік стендап көретін болсаңыз, қандай комик ұнайды, міндетті түрде жазып кетіңіздер. Стендап жанры Қазақстанда өте жақсы дамуда, өте қарқын дамуда, өте тез дамуда. Сол үшін біздің қазақша әзіл кештерімізді, әзіл қойларымызды, қазақша комиктарымызды міндетті түрде қолдап кетіңіздер. Әзіл қой, әзіл кеш дейтін бұрынғы сленг, қазір стендап. Комик па? Қазір комик, стендап болды. Комик. Болды. Түсініңіздер, достар. Так что, бірден жігіттерге директке жазғанда сразу «Эй, комик» деп жазасыңдар ғой. Комик демендер, комик демендер. Комик, дәл осылай. Достар, осы жерде комиктар киінеді, мынау гримерный. Мына біздің тәтеміз, орыс тәтеміз. Бұл дейтін, ой, бұл кісі дейтін, талай әншілерді әдемі қылған. Сонымен, достар, влогтың ортасында интервью. Бүгін бізде қонақта Гала, осы қазір Қазақ стендапын көтеріп жүрген, осының барын ұйымдастырған осы жігіт, өзі стендап комик және де организатор. Организатор, иә. Гала, қазір Қазақ стендапы қандай деңгейде? Қазір өте пока что еңбектеп келе жатқан сәби.
сосын андай катты казакылыкка кеткизип же. Пока что нормально, я твой халкка унап жатыр. Өткөнү азыр андай азилдин андай уровени келди, шынай уже. Ну, пофиг айтатын андай кадимгидей жасансыз сондай заман келди. Цензурасыз. Я цензурасыз, ну, по факту заман келди. Содан кийин өтүп жатты деп ойлойм. Өткөнү азыр көп жанагы театр актёрлору болсун, театр азилдер болсун, сценарийлер болсун, кичкене под прикрытием жумуш дейт, кичкене шынай эмес. Бул жерде адам чыгат, өзүн проблемасы. Сендерде цензура жок, мындай азил айтпа. Назарбаев жайлы азил айтпа деген бар ма? Назарбаев жайлы дейтин бул мисалы заңга каршы экен го, негизи айткымыз келген. Тиздегенде статья бар экен, я заңга каршы нете алмайбыз. И сосын кибир энди өмүрлүк заңдар бар, мисалы диний жагынан сондайларга азил айтпайбыз. Бул жерде энди азилди жеткизүү го, калай жеткизе алсын? Любой нерсе мисалы, ну энди афроамерикандык жайлы азил жеткизе алсан, азилдей бер. Мисалы бирөөнүн мисалы саган акеси жок, мисалы катты ауыр тема го. Өзбекстандан келген. Я Өзбекстандан келген. Муну азилмен жеткизе алса, жеткизе бер смело. Колунан келсе давай. Бир стендап концерт ұйымдастыруға неше теңге кетеді? Бұл енді секрет болып дейді. Ондай бөлмеге жеткен жоқпыз. Так, мен бірінші жасаған кезде бір 800-дай ақша кетті. Өз қалтаңнан? Иә, өз қалтамнан. Еще комиктарсыз, ешқандай, бәрі по-братски. Братан, давай, қолдайық, давай, өзіміз үшін ғой дейтін. И кейін арзан операторды алдық та, бір 400-500 мыңға шықты, бірақ ол енді качество өте нашар болды. И бұдан кейін лучше миллион болса, миллионға жасайық деп сондай шешіп жатыр. Ну, пока что бізде спонсор жоқ, қолдап жатқан. Егер сондай адамдар болса, көріп қалсаңыздар, біз әрдайым кез келген ұсыныс бізге. Қазақша стендаптың YouTube каналын міндетті түрде описание қалдырып кетемін, жігіттерге қолдап тіркеліп қойыңыздар. Бірақ енді бізде қазір Hit TV дейтін арна алды. Алған кезде чисто съемкасын түсіріп береміз деп, өйткені қазір ақша төлемейді сендерге. Ақша төлемейді, кризис қой, өйткені. Бірақ енді болашақта егер нормально рейтинг беріп отсақ, енді оны өзгереді. Сатуға болады. Сатуға болады. Пока что ол кісілер менің технически бүкіл проблемамды көтеріп беріп отқан, өзім маған өте бір пайда болып тұр кәдімгідей. Одан кейін сен комиктер осы жерге шығып әзіл айтқан үшін ақша төлейсің ба? Комиктерге мен өз қалтамнан әйтеуір мен сәл артылса болды, билетін алып беремін, біреудің таксиін төлеп беремін деген сияқты. 10,000 теңге, мә братан рахмет деген сияқты, бәрі өз қалтамыздан кетіп жатыр. Но билет жағы, иә, билет жағы бұл ақтамайды, бұл чисто аренда зала, аренда стол, сушняк, там осындай вообще ақтамайды, в ноль. Енді өзің айттың, яғни қазір осы стендапқа билет сатылды 3,000 мен 2,000 теңге арасында, иә. Яғни бұл ештеңе прибыль жоқ бұл жерде. Бұл жерден чисто ешқандай прибыль жоқ. Бұл жерде жаңағы осы мына столдарды арендаға аламыз, залды арендаға аламыз, оны өзі өте қымбат, соны кәдімгідей шығып жатыр. Свет аламыз, андай мындай деген сияқты. Все, достар, қазақша шығарамыз біз. Біз шығарамыз, короче. Достар, қазақша стендапты қолдайық, жігіттерді каналға тіркеліңіздер. Пока что бешараймыз, пока что. Біреу пока что бешараймыз. Сол, иә, сол үшін қазір осы жігіттер қатты танымал емес кезінде жазылыңыздар, одан кейін мейнстрим болып кетеді. Иә, Құдай қаласа. Жақсы, сәттілік. Простой жігіттер, барлық шығатын жігіттердің бәрі қарапайым. Барлығымен қазір интервью жазамыз. Барлығымен интервью жазамыз, өздері айтады, мен олар үшін сөйлемей ақ. Аңсаған қайда? Аңсаған қайда? Папасы. Аңсаған, о. Қалай? Аңсаған. Амансың ба? Көтерілу керек па? Көтерілу керек. Менімен сөйлесу үшін көтерілу керек. Қазір сенің интернетте нарезкаларың көп жүр. Особенно соңғы Өзбекстаннан келдім деген, иә? Өзбекстанның қазағымын, яғни оралманмын. Мен мектепте бәрі мазақтайтын, сен өзбексің, сен өзбексің деп. Мен қараймын да, аузыңа қоның келгіре деп. Өзің таныстырып кет, біздің мож көрермендер сені танымайды. Иә, танымайды шығар. Менің есімім Аңсаған, 24-темін. И өзімнің семьямдағы, өзімнің басымнан өткен нәрселерді стендапта айтамын. Қызың бар ма Аңсаған? Жоқ. Но үйлену керек. Аңсаған, қалай келдің? Қалай басталды стендап? Так, басында мен просто қалай келгенімді ұмытып қалдым. Негізі балалар өздері бастаған, мен просто зритель болып келдім и қарадым. Барлығы история айтып жатыр, а менде история көп. Мен андай ортада бүйтіп менде мынандай бар деп әңгімені жіберетін адаммын. Душа компания. Иә, и почему бы нет дедім да, өзімнің бір екі историямды алып келдім. 5 минут стоматологтан шыққам, короче, тісім ісіп шықты. Бір сағаттан келдім, проверил, все нормально, давай, мынау менікі дедім. Қазір былайша айтқанда тегін жұмыс істеп жатсыңдар, иә? Иә, тегін. Просто үйдегілер не деп жатыр? Ну, үйдегілер, мен мамам вообще мәз, потому что андай туыстар деген группа ғой. Иә. Қазір менің видеом күшті кетіп жатыр, андай оралмандар туралы. Иә, иә. Сол, пока мама андай, ну, мен ақшаны басқа жақтан табамын, поэтому андай қатты әңгіме айтып жатқан жоқпын. Аңсаған соңғы сұрақтардың бірі, қашан стендап ақша әкеле бастайды сендерге? Білесіңдер ма, примерно? Примерно? Бір жыл шығар. Бір жылдың көлемінде уже ақшаға? Бір жыл, ну, менің күшім 2 жыл тегін жүруге, или 15 жыл, 20 жыл тегін жүруге жетеді, бірақ бір жылдан кейін осы монетизация ақша қосылса, андай мотивация ғой. Yeah. Сен осы выпусктан 30 мың теңге аламын десең,
деп андай шуткалардын бәрін придумать ете бересің ғой сол сияқты. Әзілді өздерің жазасыңдар ма? Барлық авторлар өздері жаза ма? Әлде авторский группа бар ма? Жоқ, барлығы өзі жазады. Бірақ андай концертке келген кезде давай сен әзілдерін жөндей жіберейік или күшейтіп жіберейік или артық жерін алып тастайық деген сияқты нәрсе. Редактор бар иә? Редактор кім? Өзіміз, өзіміз. Өздерің. Мысалы үшін штурм ғой сендерде. Иә, андай сіз шығатын болсаңыз, так бір рет тексеріңіз, екі рет тексеріңіз и білесіз ғой қайсысы күлкілі екенін. Сосын ереке мына жерде мынандай бар, давайте осын қосып жіберейік. Сосын анау мал деген сөз артық алып тастасаңыз сіз деген сияқты. Одан кейін көп сұрап отыр, неге стендапта көп боқтайсыңдар деп. Мен өз басым боқтамаймын. Мен мынандай жоқпын. Мен футболда ғана боқтаймын. А балаларға ну кейде жетпей жатады ғой андай. Өмір өзі сондай ғой. Ай осы жерін бір боқтап жіберсем деген сияқты. Ну бірақ әркімнің өзінің андай бар, причинасы бар. Бірақ әзірге боқталғанда сендер ютубқа сала бере аласыңдар иә? Әзірге иә, бірақ негізі боқтықсыз жеткізген дұрыс қой, потому что егер сен шуткаң күлкілі болса, ол боқтықсыз да күлкілі. А егер сен боқтыңды алып тастасаң, шуткаң күлкілі болмаса, онда сен жұмыс істемедің деген сияқты. Жақсы, рахмет Аңсаға. Иә, сізге де. Аңсағанның аккаунтын қалдырып кетеміз, міндетті түрде тіркеліңіздер, қызықты контент, қызықты стористер салады. Сағындың ба, қазір барам жаныңа, бірақ келісіп алайық баста, бояуыңды сүртіп таста, сонда боласың тәтті, сүйкімдім менің қатты. Келісіп алайық баста, бояуыңды сүртіп таста, сонда боласың тәтті, сүйкімдім менің жаным. Рахмет. Сен не үшін барыпсың ол жерге? Қайда? Кәдімгі сені шақыра ма Нұрлан қоймады, әлде просто контент үшін барыпсың ба? Мойындау керек пе қазір? Мен сені сол кезде мойындаймын ба қазір директі көріп? Жоқ, директ емес, андай бір видеоны көрсетсем. Нұрлан мен сол кезде общение жасасыз ғой иә? Ойбай кетіп қалдым. Жоқ, мына просто көресің. Яғни сен осы видеомен айтқың келіп тұр, сені Нұрлан Қоянбаев өзі шақырды иә? Нұрлан аға, Рамазан, жалпы андай ғой, білмеймін, ол кісілерге мүмкін мен ұнайтын шығармын, маған шақыратын шығар, бірақ маған да комфортно ол кісілер андай жүрген ше, өзімді мышление көрсетті кәдімгіше. Яғни іссапармен бардым десе. Стамбулға спорт жасадым ғой. Оны көрдік иә. Сол спорттан кейін менде екі күн бос болды да, содан кейін Нұрлан аға шақырған соң бір ауыз сөз жерге алдырмай барып, 1000 километр ғой негізі арасы, машинамен барып, машинамен айтып келдім. Жақсы. Кино айтып. Стендапта бірінші рет сынбап? Жоқ, үшінші болып, төртінші болып басталып алып жүрмін. Қай стендап ұнайды? Аңсаған, Гала. Достарымыз ретінде емес кәдімгі реально. Потом ана жігітті ақылып қалдым, кішкене ерін бүйтіп. Тима ма? Тима, иә, сол жігіт қатынайды. Потом Жансая жақсы. Бәрі жақсы ғой, пайда бұл жерде. Еңбек қой, еңбек қой бұл жерде. Е, еңбек қой бұл жерде. Шындықты айтып отырмын. Қайсысын ұнамайды саған? Қай жерін өтірік еттің? Жансая, Аңсаған, Гала таза блогерлер дейді. Мен сол үшін жоқ жоқпын. Сен билет сатып алдың ба әлде? Сатып алдым. Қане тегін көрсетші. Мен қазір шығамыз ғой, всегда ақша жіберіп отырамын Галаға. Галаны сұрасаңдар болады, шыққансың сразу жіберемін. Ұнамаса жібермеймін. Неше теңге жібересің? Всегда 2000-нан жіберетін, осы 3000-нан деп айтты. Все? Жас салада ардагер стендап. О, сіз айттыңыз ғой, мүмкін. Иә, ардагеріміз қазір картиді. Бірақ енді көп болды ғой, енді көбісі стендапты сенмен ассоциация жасайды иә? Білмеймін енді. Женский стендап дейінші әрине. Мүмкін деген дейді ма? Материал жақсы ма бүгін? Жақсы деп ойлаймын. Точно сізге ұнайды дейсіз. Ұнай ма? Болды. Ұнайды ғой, семейныйлар туралы. Все, рахмет. Дидар жамандаймын ғой. Дидар ренжімей ма, серьезно? Ренжімейді вообще. Білемін ғой, өйткені шындық қой ол. Жақсы, отыр тез тез. Достар, және де қазір қазақ стендапында жаңа ат, жаңа қыз, женский стендапта Анжелика. Қазақша айтасың. Қазақша кім үйретті, қайдан үйрендің? Мектеп бітірген ғой. Мектепте үйрендің ба, әлде аулада, ауылда, көшеде? Қазақсың ба? Жоқ. Здравствуйте, дорогие друзья, как ваши дела?
ойнап айтамын негізі. Ассалаумағалейкум уарахматуллахи. Фамилия? Баловнева. Баловнева Анжелика. Брат, қазақша стендапта. Қиын ба стендап? Қазақша оқу орыс адам ба? Қиын емес. Негізі енді қазақша біліп тұрған соң ұнайды. Қазақша бір өлең, жаңылтпаш, мақал. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, құр болмаймын. Қымбат тұрақ алтынан нарқызбен. Ал екінші бақытым халқым мен. Негізі мектепте осындай кештерге көп қатысатын бе? Иә, көп қатысатын. Аппарат, көп адам білмейтін жер, сен қазақша білетін де? Таңғалады көп. Бізде таңғалады жақтымыз. Еще қазақша, еще сен қазір әзіл айтатын болсаң. Жақсы, көп-көп рахмет. Қазақша стендапта жаңа ат. Анжелика. Біз дуттен қалмайық дедік трендтен. Бүгін ғана стендап бергенде. Иә. Евгений Чепатков деген стендап көрді. Қазақ қой, иә? Өскемендікі, Өскемендікі. Иә, мен қаламын, Өскемендікі. Өскеменнен осы стендапқа келдіңіз. Мына жерде лучшие комики деген список бар ғой, соның арасында тұрмын ғой мен. Серьезно ма? Серьезно. Иә. Сен айттың ба? Кімді айтты? Айтқан жоқ, просто бүйтіп дуэт айтады, типа, сейчас в Казахстане комиков много, оно и список шығады ғой, деп. Соны Қалибек Үмет деп тұрмын. Алып салдыр мен дедім, вы че? Бүтірік айтпайсың іште. Серьезно, дуйтта интервьюда жүрсе? Жоқ, просто жай атым ғана жүрді, мен жоқпын. Ол енді бекер емес па? За определенные заслуги. Яғни, значит, сізді мойындаған. Жоқ, просто досымда интервью берген. Чебатков, досымда просто мен по блату списокқа қосып қалдым ба? Өскеменнен осы Алматыға осы стендап үшін келдіңіз ба? Иә, осы стендап үшін билет алып пойызбен келдім осы Өскеменнен. Осында Алматыда қазақша стендапта выступать етейін деп. Сіз еще өзіңізді жақындатып Астанада болады, иә? Астанада концертім болады, иә. 5 мартта болады. Сольный концерт. Сольный концертім болады. Орысша қазақша? Орысша болады. Орысша? Иә. Келіңіздер. Қайсы оңай? Қазақша стендап па, орысша ма? Қазақша стендап оңай. Өйткені мен қазақша білемін, орысша білмеймін. Бірақ сонда да стендап концертпен ойнайсыз. Иә, иә, иә. Достар, бізде қонақта ютубер, ютубта біздің ютубер ағамыз Мұхан. Көп болды сіз канал ашқан. Иә, иә. Мен бүгін 5-6 каналыңыз бар, иә, қателеспесем. Wi-Fi 25-тен есептеп. О, Wi-Fi 25-тен, иә. Енді легенда ғой. Біздің 5500 көрерменнің қалың көпшілігі шамамен 17 адам клиптің басты қателігін байқаған болар. Wi-Fi 25-тен есептейтін болсақ, бізде бір үш канал. Қазір өзіңіздің каналы бар, интервью бар. Подкаст жанрындағы интервью. Мына кісілер енді жасалады. Шықсады осындай интервью. Қалың қалай? Сонымен жалғастырайық. Үш каналыңыз бар. Үшеуі де өзіңіздікі. Менікі емес, қазір тек Нұрмахан Мұханұлының каналы ғана өзінде, өз атында. Қалғандары не болып жатқанын білмеймін. Нұрмахан хайп ше? Жоқ. Ютубта қазір тек қана бір ғана. Бір ғана, Нұрмахан. Соңғы қазір интервьюға шығып жүрген, сол өзіңіздің ғана. Иә, иә. Сіз еще стендап комиксіз. Енді ардагер деп айтсам болады шығар, вообще. Жоқ, стендапты ардагер деп айтуға болмайды. Қазақ стендапы қазіргі дәрежеге жетпей тұрып, сіз стендап оқып жүрдіңіз ғой? Иә, 2016 жылы Астанада алғаш рет қазақша стендап жасап көрдік. Ол кезде әлі былай стендап қозғалыс жоқ еді. Жаңағы шығатын жігіттерге жалынатынбыз, шықшы деп. Өйткені көп түсінбеді. Бірақ келетін халық болды да, ютубта көретін адам болмады. Содан кейін жылы жауап қоя салдық та, 2018-де бір жыл паузадан кейін қайтадан қолға алдық. Қазір қандай деңгейде стендап? Қазір өте жақсы деңгейде деп айтамын. Қазақша стендап. Қазақстандағы орыс тіліндегі стендапқа қарағанда қазір қазақша стендаптың деңгейі өте жақсы. Өйткені мына бізде шығып жүрген жігіттер, жас жігіттер былайша айтқанда біз уже қорқып жүрміз да, былай ұят болып қалмасын, ұят болып қалмасын деп. Өзі ардагер 2-3 жігіт бар. Ардагер дегенде қалай, 30-дан асқан 3-4 жігіт бар. Олар енді бізге былай расслабон бермей жатыр. Арттарыңызға деп алып тұр. Иә, прям әр выступление сайын өзімізді қамшыламасақ болмайын деп тұрмыз. Жақсы, көп рахмет. Достар, Нұрмахан ағамыздың каналында тіркеліңіздер. Міндетті түрде жақсы күшті соңғы кездер интервьюлер болып жүр. Өзім көремін. Міндетті тіркеліп кетсеңіздер, описание каналын қалдырып береміз. Сонымен достар, басталды, кеттік.
Қош келдіңіздер, достар! Енді сендер келдіңдер бізге қонаққа. Төрт ақ шуткам бар, я. Мынау бір неправильный солақай боковой болды. Мына жер ма? Иә, соны. Приветики, пистолетики. Все? Все, все. Гидар, тебя отойдет, посидеть. Достар, мен кіммен отырмын деп ойлайсыздар стендапта? Қазақты мысы, Еркебұлан Сейдахмет. Еркебұлан, қазір қайдасың? Қазір қайраттан. Қайраттасың, деп? Келесі ма? Жетісуда ма? Жетісуда арендасың. Екі жыл қандай ма? Екі жыл. Келесі болып шығарым, көмек өзіміздің досымыз. Қазір енді қарастырып жатыр, пока қалай болады, пока белгісіз. Келесі оқшылатын комикіміз, өмірдегі досым Ансаған. Күтсек құлады. Достар, міндет түрге күтіңіздер. Еркебұлан Сейдахметпен 40 сұрақ. Көп көріп. Ең ойнан ақты. Және кім бар деп ойлайсыздар жанымызда? Мына жігіт бар. Жеті адам қалды. Қырам бар. Ой, бірінші қатарда тек қана құртығылар отыр. Дайын ба? Еркебұлан Сейдахмет. Қырам. Келесі оқшылатын Ерік. Достар, бізде Разия блогтың ортасында. Разия мен, иә, міндетті түрде жақын арада Разия мен 40 сұрақ күтіңіздер. Шығады ғой, иә? Шығады. Болды. Қолымды беріп қойын, өтірік деп ойлап жүрмейсіз. Иә, все, рахмет. Күтіңіздер. Біз қазір интервью күтіп тұрмыз Айымен. Қазір Айыдан интервью алу үшін очередьқа тұру керек. Қалың қалай? Амансың ба? Ұнады ма стендап? Иә, ұнады. Бірінші рет ма? Бірінші рет. Күшті ұнады. Күтіп тұрамын. Ансаған ұнады. Сосын бір ағай шықты ғой, ең үлкен деген орысша сөйлейтін, сол ұнады. Еще орыс қыз ұнады, тоже скром ұнайды. Анжелика ма? Анжелика деген, иә. Приколдары жақсы, кішкене уверенность керек деп ойлаймын. Бәрі ұнады, негізі аттарын ұмытқан просто. Қазір вообще байқадың ба, стендапта бөлек әлем, бөлек атмосфера бар. Иә, бөлек әлем. Өте күшті екен. Бір сағат отырдық, бір сағат тез өтіп кетті. Сол үшін достар, міндетті түрде қазақ стендапын қолдаңыздар. Осы бір екі күнде келеді уже. Все. Сағындың ба? Скоро айтамын, бір нәрсе жаңалық бар. Скоро білетін ғой. Айта салса енді камераға. Короче, өсе кетейін бе? Давай. Шучу, по идее, жақын арада қарап тұрыңыздар, өте бір шок жаңалық болады, өте ұнады. Жоқ. Біреу үйленеді ма? Мә, дейтіндей. Үйленеді ма біреу? Иә. Кім? Айта алмаймын. Кім? Сен угадайте. Угадайте. Бағдәулет пен Нұрдәулет дейді ғой. Бағдәулет деген сияқты. Басқа біреулер. Серьезно ма? Ақылды үйленіп жатыр ма? Басқа біреу. В общем, жақын арада көрдім ғой. Блогер ма? Анандай керек емес. Интрига. Жоқ, болды уже, скоро білетін болады. Вот скоро, скоро. Жоқ, возможно, біздің блог бір аптадан кейін шығады, сол үшін. Алдама себе. Сен мен үйтіп алдама. Біреу үйленеді ма? Жоқ, біреу үйленеді, бірақ кім екенін айта алмаймын. Блогер. Айтуға болмайды, предложение істеген жоқ. Предложение істей ма? Сөйткен ұнатса қойсаң, ол бірақ болады. Все, хорошо. Достар, егер предложение істесе, біз түсіреміз. Бірақ блогер үйленеді. Сенмен Нұрдәулет емес. Бля, давай проблема деші. Қарапайым адамдар бар ма? Қарапайым. Сендерді. А, можно, съемка бітті. Да, Кореядан келген жігіт сұрақ. Достар, әдеттегідей, тағы да блогтың ортасында интервью. Қонақта. Әдетті бәрі, тәтті, тәтті бәрі басында. Мен Мирас Жүгіндісов. Мирас Жүгіндісов. Мирас, қазір Алматыдасың ба? Көшіп келдім, иә. Көшіп келдің Астанадан. Бауырың ағаң қайда? Бауырым тоже осында көшіп келді. Тоже осы жаққа қазір продюсер тапты. Сен де продюсер таптың?
мен продюсерімді таптым, бірақ әлі айттым. Я 40 сұрақ болады жақын арада, я? Я, обязательно. 40 сұрақта міндет түрде айтамыз. Жаңа ән, қашан күтеміз? Жаңа ән, осы мартта бұйырса клип түреміз. Содан кейін уже келесі ай ән шығады. Все, жақында достар, Мираж Жүгінісіппен 40 сұрақ күтіңіздер. Келесі болып ортаға өзінің стендапымен Ғалымжан. Мына екі кісі, міне, мына жігіт пен мына жігітті білесіздер ғой, бізде 40 сұрақ болды. Мына жігіт стендап комик. Қазір өте жақсы выступать етті. Айырдың, өзің түсінген шығарсың, оны не істейсің, мақтап, өзің түсіндім, халық қалай болды. Бірақ мына екі кісі, міне, мына екі кісі туған бауыр, иә? Я ортан еще больше скажу, ол мен автор. Яғни сенде болатын әзілдердің көбісін мына жігіт жазып береді. Бірге жазамыз. Біздің команданың тұрақты авторы. Автор. Сенің вайндарыңды осы жігіт шығарады ма? Жартсын. Ну, енді командный ғой, и сол командаға кіретін болады. И осы типа тек вайн сферасында қалмай, вайн ол андай жұмыс қой. И как бы дамысын деп стендапқа жібердік, а біз балалармен сырайып отырмыз. Ол бала осы. Бірақ қатты ұқсамайсыңдар, шын айтайын. Не үшін екенін білемін. Мен мама ұқсам, аға көрші ұқсам. Аға дейсің ба? Әзіл. Неге? Папа ұқсаған. Аға деймін. Мен мамаға ұқсаған, сен папа ұқсағансың. Мама айтып қойыңыз. Мен айтып қоямын бірінші. Неше жас үлкенсің? Екі жас үлкенмін. Мен екі жас кішімін. Достар, міне, сіздерге айта кетейік, бұл екі кісі ағайынды. Разиушадан тұрасыз? Разиуша. Мен ешкім туған туысқаным ешкім. Аңсаған бергіш. Разиушада қызық факт бар, оның семьясында 5 қыз тек қана. 5 қыз ба? Ол жайлы 40 сұрақты айтамыз біз. Жазамыз. Кім әдемі? Негізінен жігіт. Мені сұрашы. Кім әдемі? Ол әдемі. Руслан, қызы бар. Маған показывать қызы бар. Қызы бар ма? Айта аласың ба кім екен? Қызы бар, я. Ол мен мінді. Интрижка задавайте, сендер қазір айы мен інінің болайын деп отырған сияқтысыңдар. Пожалуйста, не істемей ақ қойыңдаршы. Не надо сравнивать, пожалуйста. Кәдімгідей интрижка задавайте деп отырсыңдар ғой сендер. Біз ешқашан айы мен інінің болайын деп отырған сияқтысыңдар. Потолок десе. Ол мені бәрі таңғалады, ол мені аға деп айтады. Өйткені біз семьяда. Семья, біздің семья папа ұрсатын, өзіне бір жас үлкен болсын, бір ай үлкен болсын, сестра, апа, тәте деп айтасың мысалы. Вот сондай факт, и таңғалады ештеңе шоқ. Да, қалдырып қоямыз мынаны. Сонымен достар, блог аяқталды. Қазақша стендап жайлы. Көргендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Каналға тіркелуді, лайк басуды айтпасам да білесіздер. Тағы да айта кететін нәрсе, міне қазір бітіріп барлығын жазып жатырмыз, бірақ стендаперлардың өздері алаңын өздері жинап жатыр міне. Мен негізі осына дейін бар еді, фишка. Бүйтсе, үлгермей қалдым. Оке, көмектесейік енді. Рахмет, ереке. Жағдай қиын. Жағдай қиын. Жағдай қиын болса да, білесіңдер ғой, жақсы нәрсе спартанский условияда туады дейді. Дәл осындай нәрседен Алла бұйырса, жақсы бір дүние шығады. Шығып та жатыр. Сол үшін достар, Қазақша стендаптың каналына кіріп, подписаться етіп қойыңыздар. Сіздердің әр жазылған подпискаларыңыз бұл жігіттер үшін үлкен-үлкен мотивация. Сіздермен бірге болған Бөкей арнасы, Қазақша стендаптан болған блог.